Еліміздің бастығы ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады. Студияда Дастан Мүрсәлім, сурдодармашы Самал Жантемір. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қазақстандықтарды Конституция күнімен құттықтады. Ата заң мемлекеттілігіміздің берік тұғыры, еліміздің дәйекті әрі тұрақты дамуының мызғымас кепілі. Мемлекет пен қоғам өмірінің негізін айқындайтын Конституцияда азаматтардың мүддесіне, құқығы мен бостандығына айрықша назар аударылған. Сондықтан Қазақстанда жүзеге асырылып жатқан барлық ауқымды өзгерістің мақсаты халықтың әл-ауқатын жақсарту. 2022 жылғы конституциялық реформаның нәтижесінде жан-жақты демократияландыру үдерісі басталды. Саяси жүйені жаңғыртуға жағдай жасалды. Құқық қорғау институттарының және адам құқықтары жөніндегі уәкілдің мәртебесі көтерілді. Сондай-ақ конституциялық сот құрылды. Бұл мекеме қазір елімізде заң үстемдігін орнықтыруға барынша ықпал етіп отыр. Біз конституцияда бекітілген қастерлі құндылықтарға сүйене отырып, баршаға бірдей мүмкіндік беретін әділетті Қазақстанды бірге құратынымызға кәміл сенемін, делінген мемлекет басшысының құттықтау сөзінде. Көкшетауда Конституция күніне орай 22 отбасы баспаналы болды. Салтанатты шара барысында аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуына үлес қосқан азаматтар марапатталды. Сондай-ақ білім ошақтары мен жедел жәрдем бекеттеріне жаңа көліктер табысталды. Конституция күніне арналған салтанатты жиын алдымен қаланың орталық алаңында басталды. Онда өңір басшысы Марат Ахметжанов әлеуметтік аз қамтылған 22 отбасыға пәтер кілтін табыстады. Бұдан бөлек білім беру және медицина саласының техникалық базасы жаңа көліктермен толықты. Ранний мобильный машиналар ішінде барлық кислородымыз және дефилиаторымыз, отсосымыз бар. Түгел науқастарды, ауыр жағдайда науқастарды ауруханаға жеткізуге өте қолайлы. Медициналық қызметтердің сапасы мен қол жетімділік мәселесі ерекше бақылауда. Екі жылдың ішінде заманауи 38 медициналық нысан пайдалануға беріледі. Соның арқасында 45 мыңнан астам ауыл тұрғыны сапалы медициналық көмекті пен қамтылады. Мереке қарсаңында шаһарда мүмкіндік шектеулі балаларға арналған балабақша ашылды. Жоба құны 1,7 миллиард теңге. Ішіндегі барлығы жағдайлар, жаңа құрылғылар, балаларға арналған ойыншықтар болсын, бөлмелер болсын, жаңа біздің балаларға жағдай жасалған енді құрылғылар барлығы соңғы модельмен шыққан. Аймақ басшысы көктемгі тасқын кезінде зардап шеккен ертесік бөбек жайының жұмысымен де танысты. Қазір мұнда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, нысан пайдалануға берілді. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан 24 кезет. Ата заңымыз ардақталған мереке күні оралдық 183 отбасы үйлі болды. Түске дейін Деркөл шағын ауданында 103 үй тапсырылса, түстен кейін Зашаған кентіндегі 80 үй пайдалануға берілді. Ал ертең Жұлдыз шағын ауданында 192 жанұя қоныс тойын тойлайды. Сөйтіп облыс орталығында салынып жатқан барлық 375 тұрғын үй уәде етілген мерзімде қолданысқа берілмек. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы толығырақ әңгімелейді. Мейрам күні өңір басшысының қолынан үйдің кілтін алғандардың бірі Жұпар Атошова. Айтуынша, бұрын бала келінімен бірге бабақша серіктестігін мекендепті. Алайда биылғы тасқын үлкен әулетті бір күнде дымсыз қалдырған. Содан бері қандай қиындық көрсе де жақсылықтан үмітін үзбеген отбасы бүгін баспаналы болды. Үйіміз ұнады, бұйырған кетпейді деп Аллаға шүкір. Енді сол тасқыннан зардап шеккеннен кейін көп деген қиындықтар болды. Енді соған қарамастан еліміз көмектесіп, алғысымыз шексіз, өте қуаныштымыз. Табиғи апатқа тап болғандарға өңірде 776 үй салынса, соның 375-і облыс орталығында бой көтерді. Жайық және шаған өзендері тасу салдарынан Орал қаласында 14 мыңдай саяжай учаскесін су алды. Жалғыз баспана санатындағы 3 мыңға жуық саяжай үйінің 2222-сі жарамсыз деп танылған. Ешкімде көмексіз қалмасын деген мемлекет басшысы тапсырмасы аясында шаһарда азғантай мерзімде ауқымды жұмыс атқарылды. Күні бүгін 1548 жанұя баспаналы болды. Мемлекет басшысының тапсырмасының аясында осы суға кеткен жаңағы жалғыз баспанасы бар азаматтарға қолдау көрсетіп, тұрғын үйлерін салып беру жөнінде тапсырма болған. Осыған орай үкіметтің қолдауымен тез арада осы үйлерді салуға кірісіп кеткен болатынбыз. Осыдан 2 ай 10 күн бұрын басталған үйлер, міне көздеріңіз көріп тұрғандай, қазір біз осы құрылыстарды аяқтап, кілттерін жаңағы тиісті азаматтарымызға табыстап жатырмыз. Облыс орталығындағы тұрғын үйлерді салуға RG компаниясы демеушілік көрсетіпті. Орал қаласынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Ербол Меңдіғалиев, Эльдар Аюпов 24 кезет.
Шымкентте Конституция күніне арналған Ұлы дала шежіресі атты Ата заң атты мерекелік іс-шара өтті. Салтанатты жиында патриоттық әндер насихатталып, сахналық көріністер қойылды. Еліміздегі басты мерекені атап өтуге қоғам қайраткерлері мен зиялы қауым өкілдері, мемлекет қызметкерлері мен қоғамдық ұйым мүшелері қатысты. Атаулы күннің мән-маңызын айшықтайтын ауқымды іс-шара Түркістан сарайында өтті. Жиналған жұрт көк туға қарап тұрып, асқақ әнұранды бірге шырқат. Патриоттық ән мен дәстүрлі жыр көрерменге ерекше көңіл күй сыйлады. Ел тәуелсіздігін айғақтайтын конституция азаматтардың құқығы мен бостандығын қорғауға кепілдік береді. Ата заң үстемдік құрса тәртіп пен тұрақтылық орнайды. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков мерекемен құттықтап, жауапкершілікті жіті түсінген мемлекеттік қызметкерлерге ризашылығын білдірді. Бүгінгі күні елімізде кең көлемді саяси реформалар жүзеге асып, конституцияға өзгерістер енгізілді. Осы маңызды кезеңде мемлекеттік қызметкерлер үлкен жауапкершілікпен қызмет атқарып, еліміздің жарқын болашағы үшін аянбай еңбек етіп келеді. Отанға деген адал қызметтеріңіз үшін сіздерге де шынайы ризашылығымызды білдіреміз. Заманына қарай заңға толықтырулар енгізілді. Халық қалаулылары өрлеуге бастайтын өзгеріс қоғам дамуына қалай әсер еткені туралы ой қозғады. Ата заңымыз мемлекеттілігімізді дамуына, экономиканың жақсаруына және де халқының әлеуметтік жағдайы көтерілуге септігі тиіп жатыр. Өзгерістер болып жатады, толықтырулар болып жатады. Сайлаушылармен жиі кездесеміз, жақсы түсінеді, ұғынады. Мерекелік салтанатты іс-шара Ұлы дала шежіресі ата заң деген атаумен өтті. Сондықтан тарихи сабақтастыққа негізделген сахналық қойылымдар мен патриоттық ән жырға басымдық берілді. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, 24 кейзет, Шымкент. Конституция күніне орай Көктөбе телемұнарасында сәулеттік көркемдік жарықтандыру іске қосылды. Мұнараның қасбетінде мультимедиалық шоу басталды. Оны қаланың кез келген жерінен тамашалауға болады. Қазір әріптесіміз Алмас Сәдуақас осы ерекше көріністен алған әсермен бөлісуге әзір. Кеш жарық, Алмас, сөз кезегі өзіңізде. Алмас. Ассалам алейкум, дастан, армысыз құрметті көрермен, Конституция күні құтты болсын. Нұраның жарқырауы шынымен де тамаша көрініс. LED прожекторлар арқылы ол сан түрлі бояу ренге боялып, түрлі сәуле таратады, жан жағын жарықтандырады. Нұраны жарықтандыру қаланың сәулет келбетін жақсартып, ажарландыра түсті. Күн сайын Көктөбені көрікті табиғатын тамашалауға, нұрамен танысуға мыңдаған адам барады. Шетелдік туристер де көп келеді. Тарихқа үңілсек, 1975-83 жылдар аралығында салынған Көктөбе телемұнарасы күнделікті миллиондаған көрермендің телерадио хабарды көруін қамтамасыз етеді. Бұл мұнараның жалпы биіктігі 375 метр. Ол әлемдегі ең биік 50 телемұнараның қатарына кіреді. Ал енді бүгінгі мерекеге орай Көктөбені жарықтандырудың өзіндік мән мағынасы бар. Ол ең алдымен Алматының әсем табиғатын, әсем инфрақұрылымын көрсету, сол сияқты оны әлемге паш ету, шетелдік туристерді тартудың бір жақсы бір қадамы, бастамасы деп білеміз. Ал телемұнара күнделікті кешкі сағат 8-ден түнгі сағат 2-ге дейін прожекторлар арқылы жарықтандырылады. Оны қаланың тұрғындары мен қонақтары кез келген жерден тамашалап көрінісіне тамсана алады. Әріптестер, біздегі ақпарат осындай, дастан, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Алмас, бұны барып тамашалап көруге болады екен. Ал біз жалғастырамыз. Енді өзгі де ақпараттармен жалғастырайық. Елімізде уранның минералды ресурстары шамамен 89 мың тоннаға артты. Осы тұста Қазатым өнеркәсіп компаниясы әлемдегі жетекші уран өндіруші және жеткізуші ретінде бірқатар жобаларды жүзеге асыра бастады. Геологиялық барлау жұмыстарының ауқымды бағдарламасын іске қосты. Бұл таза энергияға көшу үшін зор маңызға ие. Биылғы жарты жылда Қазатом өнеркәсіп компаниясының кірісі 13% өсіп, 283 миллиард тенге таза пайда тапты. Өнеркәсіп жақында Инкай кен орнының 3-ші учаскесінде жер қойнауын пайдалану құқығын алды. Ондағы уран қоры 83 мың тоннаға бағаланып отыр. Жалпақ кен орнының шығыс учаскесін барлау құқығы алынды. Мұнда уран қоры 30 мың тоннаға дейін жетеді деген болжам бар. Мемлекет басшысының жолдауында айтылғандай,
минералдар шикізат базасын толықтыру қажеттілігіне байланысты Қазатомөнеркәсіп геологиялық барлау бағдарламасын іске қосты. Біздің жұмыс істеп тұрған кен орындарымыздың уранның минералды ресурстары шамамен 89 000 тоннаға артты. Қазатомөнеркәсіп өзінің еншілес және тәуелді кәсіпорындарымен Таза Қазақстан экологиялық акциясына белсенді қатысып жүр. Алдағы 4 жылда еншілес компаниялармен бірігіп 30 миллионнан астам көшет егуді көздеп отыр. Біз офтейк келісімдер жүйесін белсенді дамытып, отандық тауарлар сатып алу көлемін ұлғайтып жатырмыз. Бізде импортты алмастыру жөніндегі жергілікті жобалау кеңсесі жұмыс жасайды. Ол жаңа өндірістер құру жөніндегі жобаларды қарайды және отандық тауар өндірушілерді қолдайды. Бұдан бөлі компания минералдық шикізат базасының кеңейтуі, ғылымды дамыту және отандық өндірушілерді қолдауда барын салмақ. Әрі геологиялық барлау және ресурстық базаны толықтыру жұмыстарын жалғастыра береді. Былтыр сирек жер металдарын өндіруге, жаңа өнімдер жасауға және құнды компоненттерді алу технологияларын жаңартуға бағытталған ғылыми технологиялық даму бағдарламасын бекітті. Айнұр Қуатқызы, 24 кейзет. Студенттер мен мектеп оқушылары ел үміті білім гранттарына ие болды. Қомақты қаржылай жүлде үздік әлеуметтік жобалар жасаған балғындарға берілді. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған жастардың ішінен оза шапқан өрендер туралы әріптесім айтады. Астанада алғаш рет ел үміті премиясының финалы өтті. Қатысушылар екі кезеңнен тұратын іріктеуден өтіп, жеті бағыт бойынша түрлі оқу курстары мен байқауларға белсене қатысты. Сыннан сүрінбей өткен студенттер мен мектеп оқушылары әлеуметтік жобаларын ұсынды. Олар бірнеше ай бойы осы бағытта жұмыс істеп, зерттеулер жасаған. Ел үміті корпоративтік қоры осылайша ел жастарының дамуына жол ашпақ. Жоғарғы оқу орнына түссе, қатысушы немесе жаңағы арнайы орта оқу орнына түссе, яғни колледж дейміз ғой, егер де соған түсетін болса, бір жылдық оқуын төлеп береміз алған грантына. Мысалға, оның спорттық, мысалға, халықаралық жарыстарға қатысқысы келсе, тілдік курстарға қатысқысы келсе, яғни соның алғашқы жарналарын төлеп береміз. Премия жеңімпаздары қомақты білім гранттарын иеленді. 3-ші орынға 500 000, 2-ші орынға 1 миллион теңге тағайындалса, бас жүлде 2 миллион теңге болды. Қазылар алқасы бұл сыйлыққа Семейден келген оқушылардың білім инновейшн әлеуметтік жобасын лайық деп тапты. Жоба бойынша жоғары сынып оқушылары кіші сыныптарда олимпиадаларға дайындау арқылы осындай олардың облыстық немесе республикалық деңгейдегі пәндік олимпиадаларға дайындап сол жерлерден орын алуына өз септігін тигізеді. Одан ары олар халықаралық олимпиадаларға да шығуына көптеген мүмкіндіктер бере алады деп. Одан бөлек ең белсенді қатысушыларға зерендер өткен ел үміті 2024 жазғы білім беру лагеріне жолдама берілді. Ал жобаның келесі легіне тіркелу 15-ші қыркүйекте басталады. Серік Селебайұлы, Марат Диханбаев, 24 кейзет. Қарағанды облысы Бұқар Жырау ауданының Центральный ауылында бұған дейін жабылып қалған спорт нысаны қайта жаңғыртылып жатыр. Соңғы жылдар ауданда бұқаралық спорт дамып келеді. Мамандардың айтуынша салаға мемлекет тарапынан қолдау бар. Толығырақ әріптесім Руслан Нұрланұлы баяндасын. Юрий Жауров ауылдың байырғы тұрғыны. 1987 жылы теңіз флотынан әскерден келген соң тепсе темір үзетін жігіт осы спорт залда дайындалыпты. Тіпті біраз жыл жаттықтырушы да болып жұмыс істеген. Мұнда талай жас жаттығып жетістікке жетіпті. Түрлі жарыстар ұйымдастырылып, талай турнир өтті дейді ол. 2000 жылға қарай экономикалық тоқырау кезінде спорт залымыз жабылып қалды. Себебі оны ұстап тұруға қаражат мүмкіншілігі болмады. Нысан әбден тозып кеткен еді. Кейінгі жылдары біз осы залды қайта күрделі жөндеуден өткізу мәселесін көтеріп жүрдік. Аудан басшылығы ескеріп, міне қаражат бөліп отыр. Жастарымызды салауатты өмірге баулу үшін осындай орта қалыптастыратын жерлер ауадай қажет. Спорт залды жөндеуге аудандық бюджеттен 158 миллион теңге қарастырылған. Құрылыс жұмыстары қыркүйектің соңына дейін бітуі тиіс. Мұнда күрес, футбол, баскетбол, волейбол, үстел тенисі сынды көптеген үйірме жұмыс істейтін болады. Бүгінде ауылда 1500 тұрғын бар. Жоспар бойынша бір 10 шақты тренер болады. Бір 15 адамға орын жұмыс орны ашылады. Айтып отырмын ғой, бізде жастар өте талантты, көздері жанып сайыстарда жақсы орындар алады. Кандидат мастера спорта дегендей көп балалар бар. Халық денсаулығын жақсарту үшін бұқаралық спортты дамыту туралы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Бұқар Жырау ауданында соңғы 2 жылда біраз жұмыс атқарылды. Бүгінде ауданда 127 спорт нысаны жұмыс істеп тұр. Биыл бір ауылда хоккей корты, екі ауылда футбол алаңы салынды. Тағы екі елді мекенде әмбебап спорт кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Аудан бойынша тұрғындардың 44% бұқаралық спортқа ден қойған. Руслан Нұрланұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Зұлбұқар, Қарағанды облысы, 24 кейзет.
Қызылордадан Елордаға батыр мен елшілер аттанды. Олар 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны аясында Қаратаудағы Сауысқандық шатқалынан алынған суды тайқазанға құю рәсіміне қатысады. Бірлік керуені шығарып салуға арналған салтанатты шараға облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев қатысты. Қаратаудағы Сауысқандық шатқалы тарихи маңызға ие орын. Мұндағы тасқа қашалған таңбалардың құндылығы жоғары. Дүниежүзілік көшпенділер ойынына аттанған батыр мен елшілер осы жерден торсыққа су толтырды. Аталған шараның Сауысқандық петроглифтерінде өткізуінің өзіндік символдық мәні бар. Бұл орын тарихи терең, археологиялық мұрамен қоса табиғат ландшафтысы ерекше орын. Шара барысында қазақтың ұлттық дәстүрі мен ойындарынан көрініс болды. Теңге алу, асық ату, арқан тарту, садақ ату, аударыспақтан жарыс ұйымдастырылды. Шиелі ауданында басталған бірлік керуенін шығарып салу рәсімі Қызылорда қаласында жалғасты. Қазақ күресінен ел намысын қорғайтын қызылордалық палуан Мақсат Исаға болып, әлем көстіккен байрақты бәсеке қарсаңында тыңғылықты дайындық жасағанын атап өтті. Дайындық өте жоғары деңгейде, бұған дейін оқу жаттығу жиындарынан өттік. Ұлттық құрамамен бірге шетелдерде оқу жаттығу жиындары өтті. Тек спортты ғана, ойындарды ғана емес, өзіміздің ұлттық көп деген тірліктерді паш ету деп білемін. 89 елден 2000-нан астам спортшы қатысатын дүбірлі додада 21 спорт түрінен өзара мықтылар анықталады. Этникалық спорт сайысында сыр елінің де өкілдері ел намысын қорғайды. Жалпы Қызылорда облысында қазақ күресі, садақ ату, аударыспақ қарқынды дамып келеді дейді мамандар. Нұрлан Жақпеков, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, 24 кезет. Қазақстан мен Иран Ислам Республикасы арасындағы мәдени қарым-қатынас дам келеді. Алматыдағы кинопарк 11 IMAX Есентай кинотеатрында ирандық ұшқыш Ромашка анимациялық фильмі көрсетілді. Балаларға арналған туындының басты идеясы еңбектеніп мақсатқа қол жеткізу. Елімізде ирандық анимациялық фильм алғаш рет көрсетіліп отыр. Басты кейіпкер кішкентай қозы Ромашканың арманы көкке көтеріліп ұшу. Бірақ оған барлығы қарсы болады. Десе де достармен бірігіп еңбектенеді. Өзіне үлгі болған үкіден тәлім алып талаптанады. Мультфильм балаларға ұнады. Мне очень понравился этот мультфильм. Маған мультфильм қатты ұнады. Армандар орындалды. Ромашканың трактормен шыққаны өте қызық болды. Достармен көруге кеңес беремін. Мультфильм өте қызықты, жоғарғы деңгейде жасалған. Және де ешқандай жас ерекшеліктеріне қарамастан, барлық адамдарға өте қызықты және де үлгі тұтарлық мультфильм болады деп ойлаймын. Балаларға шаттық пен қуаныш сыйлаған туындыда күлдіргі сәттер көп. Баланың ұшқыр қиялы кейіпкерді ұшуға жетелейді, ал еңбек арманға жеткізеді. Кейіпкерлердің шырқаған әндері де әсерлі шыққан, жануарлардың қызықты қылықтары әзілмен көрсетіледі. Біз Кинопарк энд Киноплекс компаниясының басшылығына продюсер Ерлан Бұқарбаев мырзаға алғыс айтамыз. Бұл тарихи сәт. Қазақстанда тұңғыш рет ирандық анимациялық фильмнің көрсетілуінде үлкен мән бар деп ойлаймын. Бізде түрлі жанрдағы көркем туындылар көп, соларды көрсетіп, әріптестік байланысты арттыруға ниеттіміз. Ирандық режиссерлер мен продюсерлер отандық компаниялармен ортақ жобаларды жасауды көздейді. Ал ұшқыш Ромашка мультфильмі екі ел арасындағы мәдени қатынастың одан әрі дамуына серпін береді. Алмас Садуақас, Валентин Лобанов, 24 кезет, Алматы. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.